Бүгін күллі мұсылман әлемі үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Рамазан 12 айдың сұлтаны, берекелі де кешірімі мол ай саналады. Дәл осы айда адамзатқа Құран кәрім түсірілген. Бұл айда жұртшылық таң атқаннан күн батқанға дейін бір жаратқанның разылығы үшін аузын бекітіп, ішіп жемнен тыйылады. Бірақ бұл мұсылман тек тамақтан бас тартып, нәр татпау ғана деп түсінбеу керек. Ораза рухтың азығы, тәннің шипасы да. Дәрігерлер жыл бойы жұмыс істеген ағзаның 30 күн демалуы денсаулыққа үлкен көмек дейді. Біршама мерзім тыныққан ағза бар ақаудан айығады екен. Сондай-ақ ораза нәпсі қалауын шектеп, сабырға келетін, игі іспен жарысатын жақсылық айыда. Биыл ораза айы 29 күнге созылады. Жамағат қасиетті қадыр түнін тамыздың 26-нан 27-сіне қараған түні қарсы алады.